Всех поздравляю. Это так понял. Да, батрака вот эти. Дұрыс баставатсың? Ал. Ау, енді ағамыз енді бүгін қасымызда жоқ болса да апамыз бар. Так. Ағамыз бар, балалар бар. Көрдік кеше енді. Мен бұрын таңдан қойсам кеше сіздің 70 жасқа барғанда көрдім балаларыңызды. Балаларыңыз да бар. Немерелеріңізді. Ағамыз сияқты ағып тұрған оратор. Олардың да жаңағы айтатын сөздері, оқитын өлеңдері бар екен. Сондықтан осыны көтерейік. Қолдасаңыз. Көтеріп қойыңыз. Апамыздың отбасына. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Кеше музыкальный семья деген болады. Оны кеше мен қолшын мен мектептен оркестр әкелдім. Осы апай көрсін. Осы отан Күлшар апай да бір керемет. Ақбота рахмет айтып отыр саған. Келесі ағайға рахмет. Сол оркестр әкелді деп айтып. Кеңес. Көтеріңіздің отбасына. Балалары енді ағамыздың жеткен биігіне. Қойған биігіне балаларың келсін, немерелерің келсін. Солардың ортасына қуанып отырады. Солар жеткенде қуанып, жасыңыз жасарып, Жаңағы өзіңіздің құрметті дейді. Жақ қойдан тұрсын дейді. Бір әңгіме сияқты
өз өзімізді құрметтеп, өз өзімізді қадірлеп жүрейік.
Азы деген. Сағынбадың ба жан досым, сағымды сырға келмедің. Еске алып сол бір таң бозын, оралмағаның еткенің. Келмедің қайтып көргілі, ақ борықтардың жүзгенің. Білмедім ау бұл неді, айтып. Жұпар исті жиделер, балапан гүлдер жарығында, кеудеден тасып күйнелер, оңаша баққа барғанда, бақтым маған тыл қатқан, армансыз өтер жансың деп. Өзіңсіз ойдар сіз батпаған жүрегім енді жалғыз деп. Жиделер қайта күлмеді, бір талын үзіп бергенін, толқындар қайтып күлмеді, қайырылып құрта келді. Керемет! Осының бәрін кімге жазыпсыздар? Бұрын айтамын. Сонда не? Сырмақамы деген. Аспанында ақ бұлт емес жыр аунар, ағысында тырна көші тыраулар, сырдың бойы сыңсып аққан дүние дауыстары толқын толқын жыраулар. Жәннат үнге құлақ тосып жан досым, ауылыңда атырып пен таң бозын, сырмақамы сылық сылық ағып алдыңнан, домбырадан танып пен жыр жан бозын. Тартшы достым, нақшым ол нартайдан, қанат төнер қай заманда қартайған, ағалардың ақылынан айтып бер, қонағыңа қасыңдағы жантайған. Ағытқанда ақын жаны сыр шынын, ыстық моншақ неге көзден ыршының, бір ғаламат сиқыр бар ма үнінде, кеңірдегі білеу-білеу жыршының,
қандай ыстық бұл өмірдің құшағы, қай құдірет мені мұнда тұсады. Көз алдымда жиде гүлдеп қыз күліп, қызыл мойын қырғауылдар ұшады. Жанарыңда үміт таңы атқандай, кеудеңе бір мың сан арасынан ағып келген азаптың, баба үні жан сүйемді босаттың, дариядай ағыл тегіл жырлар ай сыр бойында сыр өскен қазақ. Бір деп шын айтқаны бар қаре. Халық ақын десе, ол ел бақыт деп. Ал ақын халық десе, ол ел бақыт. Мен сыр бойында туған адаммын. Бала күнгі белгілер қалды ма екен? Таусылмайтын сен маған ертегі едің, таңға жайып бір сырлар шертер едің, аға жемде өзіңе арқа сүйеп, сен арқылы өмірге ерік мастер. Сен әрі қарасам мен ойында қалған балдардың ішінде кетіп қалған балдардың істерін айтайыншы. Тұрған солан естідім әділбектен. Онан кейін Берлин екінші неде. Берлин 32 келема иманды болғыр марқұм жалағашта бір рет Ильштің несі ақжарма қазіргі Ильш сапқозының несі ғой жігіті ғой. Соған кегінгізі Берлин әбізәтінде Оспанова қайды екен деп маған табар негасы келеді. Темір жол енді сендір ғой енді кім жүріп кімде ғой. Соған келеді оны алып бесем егі күйім тағы оны сонда адыши. Ал дұшы тұрспаймын ғой енді мен деген ананы ішіп қойдым, мына жеп қойдым, одан қоса ішеміз, қоса аламыз. Енді осы екі жігіт қайда жүрсе де қыздарды іздеп жүрген жігіттер. Алты жарық болсын сіздерге. Енді осы өткенде еске алмай келешек болмайды деді ғой, сол кісілердің де жақсылықтарын айтып. Сол сияқты сол кісілерден Сәдібек қайда жүр, Берлин адам бар болса сол айтады. Сол екеуміз отырып алып әңгімелесеміз де сонда айтады. Сұлтанбек иманды болып айтады. Ақылтай мен Сартай мен үшін үйленген сайын мен рахатты көрдім дейді. Шалбардың түймесі үзіле ма, балағы жыртылып қалып апарамын Сартайға лақтырып тастаймын дейді. Сол сияқты сондай класстастармен бірге өмір сүрдік. Берлинмен ол осы кім жақсы болды, екеуі жақсы болды ма? Берлинмен жақсы жақсы болған жоқ. Сартай, апарамын. Қайдым дейді. Қожамын қайдым. Жеңгем дейді екен мен қайдым. Иә. Сол бір-бірі сабақта отырып айтады. Атай мен әдебиетті қандырар едім. Математикадан үштен артып қоймайсың. Математика деген бәле болып дейді. Жарайды, сен әдебиеттен айтып бер, мен саған сол бағанды геометрияға қояйын дейді. Сосын
әлеуметтен ашсам жаңағы миллионер бар екен, өтіп жатыр екен миллионер. Миллионерді оқып жатсыңдар ма? Жағым бір еткер, жағым бір еткер айтты. Екінші сұрақ. Енді жомартты жағым бір еткерге жатқызасың ба? Жағым бір еткерге жатқызасың ба? Қалды ғой, қайсында жатқызарын білмейдің, сәбілімен де қалқозың басты ғой. Ең мен айтын, сен әдебеттен қайтып берді? Білмейсің әдебеттен үшінші. Қоймай жүретті, жаңа бір қайындарымыз айтын дейді, ол келіп ұраған. Ордан кетеп қатып қалған ғой. Ұяларын адам келесін білмейм, төрт қойдың ба сон. Жаңа әсіптіңгіде жүргенде, әсіптіңгіде кезінде ғой сендер, кім деген бала оқыды ғой? Ана. Жоқ, келесі тұрған бұл ма? Тұрған бұл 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 тұрған қайнағам екенінде шаруам жауыз екен. Байшағында қайнаға күнен сол сияқты өмірді өткен Төребек, Берлин, Әділбек, Ербай, Жақсыгүл, Өтеміз дегендер өте жақсы жігіттер болды ғой. 75 жылдықта бәрі мені мысалға апай сіз мен связной деп бұл қыздар ат қойып едім, мен связной нағыз ұрыскүл мен тортай. Осы кісілердің еңбегі енді мен баға жетпейді. Иә. Ойба! Жоқ! Саған да бір ағыласын айттым. Мен кешеден. Кеше ана кешіріп келгенсіздер. Ораскүл! Баға кешіріп келгенсіздер. Ораскүл жатыңыздар, апай кешеше. Ана сәлбек бастатты да күнге әлияды сұйғаннан кейін мысалға соны айтшысын деп күләйді бастатты да ешкім күйді соқталды. Мен осы ана көріп бар, сол жөнде бір ауыз сөз айтып тұр маған, Берлин мен екеуі жөнде деп. Берлин жөнде айттым ғой жаңағы. Берлиннің баяғыда мектепте жүрген кезде бізде 5 фут болатын еді ғой, пединститутта оқып жүргенде, институтта оқып жүрген қыздар жігіттер бізде практикада болады ғой. Мен Берлин жөнінде айтайын, содан бізге бір жас кісі келіп практикадан өтіп жатыр, сол достық махаббат деген 5 фут болайды, қазақ әдеби тілін сабақ кетті жаңағы кісі. Білмеймін енді, сонан қазай сен есіңде баша тұра тұр, практикантар ғой, олар келіп жатқан бізге. Сонан достық, махаббат, достық қалай, махаббат қалай деген жөнінде диспут болады, соған дайындалып жатырмыз. Сонда Берлин айтады, иманды болғыр апай. Жаңағы сол дайындалып жатқанда апайға айтады ғой, жаңағы келіп жатқан Ақмешен апай тыңдаңызшы. Сол айтады, апай дейді, мен бір сізге сұрақ қояйын ба дейді, сұра дейді. Сол айтады, оқушы апайға қашып болуға болар ма дейді. Берлиннің айтқан содан ана енді бізде көп болса бір үш төрт жас үлкен қой енді. Ана бүйтіп жерге қарады да қалды. Берлин жөнінде сол. Сосын Жақсыгүл Бірмағамбетова Жақсыгүл жөнінде бір ауыз сөз айтқан айтты деп жатыр ғой енді. Мен есімде қалғаны, біз Қалдыгүл мен Күзебайда Қалдыгүл екеуміз сол мектепке барғаннан бастап мен жолдас болдым, жан жолдас болдым. Әлі менің связыма одан үздіген жоқ. Семьямыз араласады, балаларымыз араласады деген сияқты әлі үзіліп кеткен жоқ. Содан жаңағы Қалдыгүл екеуміз бір партада отырамыз, сонда жаңағы Омарова апай деп та, ай ана Күзембаеваны жазсам Оспанованы да қоса жаз, ол екеуі айырылмайды, кезекші ғой екеуі жаңағы. Сондай деп айтатын ғой. Содан Нұрмағамбетова Жақсыгүл бізден келген партада отыратын, оның әкесі ет сататын, шешесі магазин істейді.
ол деген ана иә Нұрмағамбет жақсы ақшаны бүйтіп шашып жұмсайды да, сосын ана буфет болды ғой біздің алдымызда, соны кефир алады, бірдеңе алады, жіберіп алады, содан жақсы болып соны әкеліп қояды да шығып кетеді. Қалдығын екеуміз барамыз да кефирді кесіп қоямыз, ішуіміз керек қой енді. Сол ана кефирді тесіп қоямыз да жақсы көріп кефир қойбай, мынау ашып қалып қалай үйіп алып кетемін дейді, қалай тұрасың, сорғалатып давай ішейік деп ішіп қоямыз. Сосын барып біздің вечеріміз сол жақсы көл кешетін өтіп тұрған сәлдеге, соның бәрін сонда сол кездердегі біздің енді оннан кейінгі вечерлеріміз подпин 11 ма 12 ма мөлдіреді, подпин содай мөлдіріп бутикке тұрғанда соны ішеміз жаттығылып. Сартай бір вечер жасап ана иә Бадишаның үйінде, иә Бадишаның үйінде бір вечер жасап Күләй екеуі тұрасыңдар ғой, Күләй айда біз ана ескадан шыққан бүйткенде Сартайды бір какой то бір үш төрт сағатқа Сартай сұрап келген кезде Сартайды жібермей сол жерде бір вечеріміз сол өзім сол кезде темір жолда істеймін, содан тынымбай мен Қадишаны алдық та қолын сұрақ деп Берлин үйіне бардық. Бас іште іште алматыдан келіп жатыр еді, солай алматыдан келіп сол үйінде жатыр екен да, иә содан көңіл сұрайық деп ең болмаса жүздесейік деп тынымбай бар Қадиша бар үшеуміз бардық. Барсақ біз сағат 10-11 кезінде барсақ қайтыс болған үстіне шықтық, асанда қайтыс болыпты. Сонан жылап жаңағы неғылып содан енді қоштасып сол жерден шықтық та, содан кейін келдім да енді балдарға айту керек, мен бардым да үскілге звондадым, үскіл осындай жағдай болды, Берден қайтыс болды, ана біздің балдар қыздарға айтты деп ары қарата үскіл өз жалғасын алып кеттік. Оның асына да бардым, баласының үйлену тойына да барып мені шақырды, қалған жоқ. Негізі мен связной десе связноймын негізі. Бәріміз анау абай совхозына бардық, күрішке күрішке сонда жаңағы өтеміз бір қызбен жүрді 8-ші класс оқитын Рая деген, қазір біздің ауылда бүйтіп жақта оның бала шағаларының бәрі өткен, жақсы болып кеткен. Сосын жаңағы записка жазады, өте өзі айта алмайды жаңағы запискіні, иә енді мұңаймай ақ қой, бар рахат шығар сен запискіні апарып беремін өтемізге, өтеміз оқиды, ана оны ананікін анаған апарып беремін. Сөйтіп жүргенде анау ертерек байға тиіп кетті өтеміз қатынсыздан, сонымен мынаған тап болды. ал енді біздің кластың күштілігін айтайын ба, сен давай Әбілхан А класы деп келдім деме, сенің кластарыңның бәрі 10-ші класстан бастап үйіне ішкен. Кластың балдарыңыздары ішпеген, темекі шекте. Құрмаш апайдың көзі тұр ғой, өтеміз сабақтан кешігіп келеді, бір топ бала болып бір біріменен, өтеміз менің қасымда отырады. Ай ораз күл ананың қалтасын қарашы дейді, аппақ көйлек келді, қалтасын қарайды, бекімі тұрады, жоқ апай жеңіл ескеші дейді анау деп тартады, еш жоқ апай деймін. Ай сол темекі шекті, жоқ шегіп келген жоқ. Сөйтіп мына өтемізді постоянно өтеміздің ба темекісін қалтасы болса ол жанған қалтасы. Сөйтсем қайтейін енді, жалғыз бала болғасын тиіп келдім, неғып ақша бересің, ол қаяқтан алып келдің, ішуге ақшаң қаяқтан алып келдің, жалғыз бала болғасын беремін ғой дейді, енді оны шақырмаңыздар айтып сонда пәленжерде пәленмен пәлен ана сөмкеміз салақтап бір жағынан қайтып кетті, бірақ бір сөмке алып шықты біз әйтеуір жаңағы класстан. Сөйтіп келе жатқан кезде базардың іші енді құжыған адам көп, сондай бір опыр сопыр айқай шықты, адам көп былай осылай біздің жанымыздан өте берді да бір ненің сөмке бір тастай бірдеңе салып етіп осы неғым бат кәдімгі деп процесса қалды жаныма. сөйтсем үш бала ышқынып ақ көйлек құрын көрген жоқпын, қашып бара жатыр екен, артынан үш милиция қуып келе жатыр жаңағы неғымды алып тұрды да мәлика бүйтіп қалды, ойбай әсем құрдық қыз бүйтіп жатқыз, мен енді балдарды кім кім деп сұрап жүр, ойбай кімге айтасың, жоқ мына сөмкеге деді жаңағы, аузы жауып кетіп қалды, енді зәрем ұшып кетті, жаңағы зілдей не тастап кеттің, содан ана балдар
жақта бір кезде айда жету мезгел жаңағы театрға барды. Театрдың туалеті бар ма? Дала. Ақ атасы, ақ атасы жаппастай, ақтайды. Бала шағадан айырып, азып, тозып, деген кісілерге, бізде бір қожалар, қожекен ғой өзі. Қожаларға барып, солар жақсы тәрбие беріп, біздің бір қажына жақтың қарындастарын алды, күйеуге айтты. Сонымен әдемі тұрып атып, бір күнде давление больницада жатып, давление болып қайтыс болды. Ойбай, үш жасы кетті. Жа, мальчик. Ойбай, Құдай сонда намазына бүкіл Москвадан, Алматыдан балдар келді. Құдай сұмдық болды. Ол өзі мектеп институттан жас келді ғой, үйленбеген өзі өзі. Барлығымызды сол үйретті ғой енді. Сол жастан бастап спортқа болды. Басымызды кім? Мен айтам, Әнен сұлу дейді. Қандай дөп өзі биік. Әнен сұлу дейді. Әнеңді көрсетші, мені. Әнен. Жоқ, жоқ. Қоя ғой, ешқандай да сұлу дейді. Содан кейін мына әбілхан айтады, осы балалардың бәрі отыр, итраптың балалардың бәрі сол жиналып отыр, үндемейді. Оны менің шамалы мінезім жеңілдеу, жылдамдау, сосын айтамын. Енді әнеңге кім басты? Содан енді сосын бұл айтады, ой, сен өзің білмейді екенсің, сол адам қалды бұл өзі. Сонда мен ойла деген болсам да, мен Әбілхан, я все-таки насчет оправдания себя нахожу. Ну, Әнен деген бойы 1.80, ұзын, стройный, артық салмағы жоқ, жіп-жіңішке, европейский стандарт қой. А бірақ та қыздар.